Еліміздің оңтүстік және батыс өңірлерінің тұрғындары аптап ыстықтан пана іздеуге мәжбүр. Бүгін сынап бағанасы кей жерлерде 45, ал енді бір аймақтарда тұрғындардың айтуы бойынша 50 градусқа бірақ көтерілген. Осындай ауа райынан Шымкентте қан қысымы көтеріліп, жүрек қағысы әлсіреген 10 адамның денсаулығын дәрігерлер бақылауға алған. Аптап ыстықта жан сақтаудың амалын іздеген Қызылорда жұрты да суға түсіп әбігерленуде. Жаздың алғашқы айы ерекше ыстығымен қызылордалықтардың есінде қалатын сияқты. Көлеңкені тасалап, суға сүңгіп әйтеуір тұрғындарда маза жоқ. Әзірге бұл өңірде қолшатыр орамал сатушылардың саудасы қызып тұр. Бағана біреулер 50 көрсетіп тұр деді ғой. Оның 50 нақтысын айтпайды ғой бізге. Балдарымыз жиі-жиі жаңа жуынады салқын суға. Тәндетшілердің астында жатады. Енді жұмысы болғасын, тірлігі болғасын шығады ғой, ыстыққа қарамайды ғой халық, амал жоқ. 40-тан кейін уже жұмыс тоқтау керек. Өзі несі бойынша ғой, заң бойынша солай айтылады ғой, 40-тан кейін тоқтау керек деп. Оған енді білмеймін ғой, оны енді қарап атқан жоқ қой, халық оған енді. Құтқарушылардың да жұмысы қауырт. Қазір су жағасы кісіге лық толы. Төтенше жағдайлар басқармасының өкілдері өзен тоғандар дарияға көз тігіп отыр. Бірақ тұрғындардың рұқсат етілмеген жерлерге шомылудан бас тартатын түрі жоқ. Осы күннің ыстығына байланысты қазіргі уақытта демалыс орындарында, сонымен бірге жағажайларда, жағажайдан тыс дарияның жағасында суға түсу оқиғалары көбейіп жатыр. Және осы оқиғалардан зардап шегуші адамдардың да саны артып отырғанын айту керек. Шымкентте де күн күйіп тұр. 17 адамның дерті аптап ыстықта асқынып кеткен. Олардың қан қысымы көтеріліп, жүрек сырқаты дегбірін қашырған. Дәрігерлер тұрғындарға күннің ыстығынан сақтануға кеңес береді. Күннің ыстық болу салдарынан науқастар есептеріміз ашық аспан астында болмаңыздар. Дәрігерлердің берілген нұсқауларын қабылдап, дәрілеріңізді өздеріңіз жандарыңызда болған дұрыс. Және де сұйықтық көлемінің арту мөлшерлерін қалыпты ұстағандарыңыз дұрыс. Ал ауа райын болжаушылардың мәліметі көңіл көншітпейді. Еліміздің оңтүстігі ғана емес, батыс және солтүстіктің кейбір жерлері Қарағанды, Шығыс Қазақстан облыстарында аптап ыстықтан өрт жиілеуі мүмкін деген ақпарат таратты. Бүгін Алматыда 35 градус ыстық. Жедел медициналық жәрдем станциясына әр минут сайын 10 тұрғын көмек сұрап хабарласады екен. Операторлар күн сайын 2500-ға тарта шақырту қабылдайды. Синоптиктердің болжауынша, алып шаһарда шілдеге дейін ешқандай аптап ыстық болмайды. Есесіне Ақмола, Атырау, Батыс Қазақстан, Қарағанды, Қостанай, Солтүстік Қазақстан облысы мен Павлодар өңірінде қатты жел соғып, дауыл тұруы мүмкін. Жазира Бегалы, Мөлдір Қожахметова, Мақсат Жақсыбай, Алмас Нұрдос, 7-ші арна.